Ал Өзбекстанның Наманган облысында ұлы ойшыл ғұлама ғалым Әбу Насыр әл-Фарабидің кітабы табылды. Одан бөлек 11-14 ғасырға тән көне қылыштары да бар. Бұл туралы Наманган облысының әкімдігі хабарлап отыр. Сирек кездесетін әл-Фарабидің үш кітабында ғылым, философия және тарихқа қатысты бірге білім жазылған делінген хабарламада. Ақсикент археологиялық саябағының құрамындағы жаңа Ақси көшесіндегі баға жетпес жәдігерлер саны 10-ға көбейіп, коллекция 475-600 жылдарға тән бактерия монетасымен 19-шы ғасырда мөрленген Қытай монетасымен толыққан. Мамандар 11-шы ғасырға тиесілі деп бағалған қылыш ұрыс жағдайында сақталған. Оны Ақсикенттің ұсталары қатты болаттан жасаған. Әлемдік болат орталығы ретінде танылған Ақсикент жұмсақ және қатты болатмен танымал. Мұның жасалу жолы әлі күнге дейін жұмбақ. Екінші қару 14-ші ғасырға жатады және оны Әмір Темірдің арнайы сарбаздары қолданған деп хабарлады әкімдік.